Елімізде ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған автошеру Мәскеуге жетті. Оған қатысушылар ең алдымен Ресей астанасындағы соғыс жылдары қаза болған жауынгерлерге арналған тағзым тауы кешенді ескерткішіне тоқтап, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Ауған соғысы ардагерлері орталық мұражайда болып, екінші дүниежүзілік соғыста қаза болған жауынгерлердің рухына тағзым етті. Сондай-ақ шараға қатысушылар қызыл алаңдағы белгісі жауынгерлердің қабіріне гүл шоқтарын қойып, Мәскеуде білім алып жүрген қазақ жастармен кездесті. Сондай-ақ сапар барысында Мәскеуді жаудан қорғап қалған батыр 28 панфиловшылар қаза болған жерден және Иван Панфилов жатқан зираттан топырақ алынып елге жеткізілетін болады. Қазақ, қырғыз және Ресейдің ауған соғысы ардагерлері бас қосып, Бауыржан Момышұлы мен Әлия Молдағұлова атындағы мектептердің оқушыларымен де кездеседі. Қазір кейбір тарихшылар отан соғысын қасқаша жазбақшы, тарихты өзгертуге болмайды. Себебі қанша миллион адам жан берді. Соның ішінде біздің қазақтықтар, мынау біздің Алматыда 5 дивизия құрылды. Оның дивизияның командирі Иван Васильевич Панфилов болды. Оның төрінде Бауыржан Момышұлы бабамыз, Али анамыз, біздің Берлинге, Рейхстагқа жалау өлген Қошқарбай ағамыз. Бұл қаһармандықты атамыз, бабаларымыз, біз еш уақытта ұмытпаймыз.